Бәсекеге қабілетті білікті кадрларды даярлау заман талабы. Жас мамандар озық технологияларды меңгеріп қана қоймай, ғылыми жаңашылықтарда шоға талпынуы керек. Ол үшін өскелең ұрпаққа барлық жағдай жасалуы тиіс дейді ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек. Күн тәртібіндегі тағы бір өзекті мәселе елдің жоғары білімі мен ғылымындағы проблемалар және жоғары оқу орындарымен жұмысты жүйелендіру. Кімде кім жақсы мазмұн, жақсы курс жасалса, орыс тілінде, қазақ тілінде, ағылшын тілінде керемет болушы еді, бірақ орыс тілінде де келеді, жеткілікті қазіргі таңда сол контентті курсы өзінің бүкіл 120 миллион адамдарына сатады. Зияткерлік жекеменшік, интеллектуалды собственность, сол профессорда қалады, не университетте қалады, өзімізде қалады. Әр сатылған курстың бір пайызын университет не сол жасаған профессор алып тұр. Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы университетте өте үлкен қозғалыс деп айтуымызға болады, тарихи уақыт деп айтуымызға болады. Себебі қазір жоғарғы оқу орындарының осы жаңа министрлік құрылғаны бері жалпы фокусы ол ғылымға деген үйлесімділік, ғылымның даму барысы. Қазіргі таңда ғылымға деген құйылып жатқан инвестиция 70%-ға дейін артып отыр. Яғни әрбір магистрант, докторант, оқытушы профессор құрамының алдында ізденушілік қасиет тұр. Жиынға қатысқан Шымкент университетінің ректоры Нұрлыбек Сейітқұлов тек ақылы негізде оқытуды жүргізетін жеке колледждер мен жоғары оқу орындарына гранттар бөлу мәселесін көтерді. 50 мың қосымша гранттар бөлініп, Қазақстанға бар болмасын өзімізде қалсын деген. Бірақ мына осы өткен жылдың соңында біз тұңғыш рет 15 жылдың ішінде 2006 жылы соңғы қойылған 11 жылдың ішінде 16 жылдың ішінде нақты келісім, екі жақты келісім қол қойды. Оның ішінде өзіңіз айтқандай дипломдарды, клиенттерді қабылдау, нотификация сұрақтары. Соның бәрін қолға алатын боламыз. Жиында көтерілген мәселелер, ұсыныстар ескерусіз қалмайды. Олардың әрбірі жіті зерттелетін болады және қабылданған шешімдер жайлы түсініктеме де беріледі деп уәде берді министр. Шынар Оразова, Ерлан Бексейітов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.